Қазір 309 шақырым жылу желісін реконструкциялау және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұған шамамен 154 миллиард теңге жұмсалады. Сонымен қатар биыл жалпы сомасы 327 миллиард теңгеге 10 энергия блогын, 55 қазандықты және 45 турбинаны күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. Президент қабылдауында болған премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр жылыту маусымына дайындық барысы жайында есеп берді. Ол мемлекет басшысына индустриялық жобаларды жүзеге асыру және отандық тауар өндірушілерді қолдау бағытында атқарылып жатқан жұмыстар туралы да мәлімет берді. Роман Склярдың айтуынша, бірінші жарты жылдықта елдің өңдеу өнеркәсібі, машина жасау саласы мен металлургия кешені өсімге қол жеткізген. Қасым Жомарт Тоқаевқа инвестиция тарту жөніндегі кеңестің қызметі, атап айтқанда шетелдік серіктестермен бірге іске асырылып жатқан ірі инвестициялық жобалар жөнінде де айтылды. Президент қабылданып жатқан шаралардың маңызды екеніне назар аударып, аталған бағыттар бойынша жұмысты одан әрі жалғастыруды тапсырды.